Тұрайыншы, ё-моё. Сағат неше болды екен? Телефонды алып қарайын. Сағат сегізден он бес кетті. Нормально. Дәл жұмысымды істейтін уақыт. Короче, біздер деген жақында ауылымызға өзгерістер жасаймыз. Басқа ауылдар сияқты дамимыз. Біздерде мынандай отыратын заттар да жасайтын шығармыз, білмеймін. Короче, жительдер бізде ауылдардан келді. Ана жақта бір житель кетіп бара жатыр ағаш шабуға. Ана жақтарда да жительдер жүр үйлерінде. Жительдер келді ауылға. Ана жүр ғой. Че там, жительдер, қалайсыңдар? Ана мен соседім. Сосед, қалайсың? Маған ответ бермейді, маған ашулы сияқты ғой. Ё-моё. Ана жаққа мен роза егіп тастағанмын мына жақтан. Әйтпесе мына жақты сасып жатқан бір рет. Түнде сасыған, содан роза егіп тастағанмын. Мусор ма, сондай болып сасыған. Қарным ашып кетті, морковь жеп аламын. Әне анау житель кетіп бара жатыр. Телефонымнан көрейінші мен. Ешкім звондамапты, достар, маған. Бәрі нормально. Ешкім жазбапты. Ё-моё. Денрокс қайда? Денрокс жазбай кетті ғой, че-то. Я мен видео қосқан екенмін ғой. Хей, бәріңе сәлем, достар. Мен скиніме мән бермей қойыңдар. Жаңа Wi-Fi болмағаннан кейін осындай скин болып кетті, білмеймін. Wi-Fi қосқан кезде, короче, дұрыс салатын бәле. Wi-Fi сүремін, достар. Хей, бәріңе сәлем, достар. Сендермен бірге мен, Досым KZ. Қалайсыңдар, достар, достарики, достарлар. Лайк бассаңдаршы. Йо, кеше мен алдыңғы видеома 90 просмотр жинапты енді, рахмет. Бірақ 15 лайк жинамаған ғой. Йо, қалай ол сонда? Баяғыда сразу 30 лайк, 40 лайк, 100 лайк жинап тастайтын едік қой. Не мынау, мынау подписчиктер актив түсіп кетті. Көтеріп тастайық. Қазақ қазақты қолдамаса, кім қолдайды? Кім мамасын жақсы көреді, подписаться етіңдер десең. Сол, достар, грядкамды жинап жатырмын. Тамағым ауырып жүр менің. Ангина болып. Йо, жаман ауырады екен. Сөйлесең ауырады. Не істейміз енді? Лайк басып, подписаться етіңіздер. Басқа не айтамын? Жительдермен сөйлесу керек. Не істеп жүр? Бәрі өзінше ананы істеп жүр, ананы істеп жүр. Грядка тазалауға уақыт жоқ. Мэрді сұрайыншы, ё-моё, не болып жатыр мэр? Мэр, че там, ана жительдер не істеп жатыр? Ана қаладан келдіңіздер ма? Жақсы, автобуспен келдіңіздер ма? Ой, иә, иә. Ана жол деген ұзақ. Жол да жоқ, қотыр қотыр жолдары. Жаман, жаман ғой жолдары, яма, яма. Содан кейін жительдермен әрең келдік 5,5 сағатта. Ана жақтан, ё-моё, Кім керек? ана жақтан бару деген қиын болды. Біз, короче, ауылға келіп, бұяққа сундуктағы склад жасап, сондай жасап жүрміз енді, ағаш шауып. Соған көмектессей. Бопты, енді көмектесеміз ғой. Давай онда, мэр, давай. Ё-моё. Бәрі жұмысқа кірісіп алыпты, маған ешкім айтпаған ба? Ё-моё. Мына жаққа вообще дым дамымаған ғой. Мынау да өспеген. Өскендерін жинап алайықшы. Мынау да өспеген. Мына өспей жатыр. Житель, житель. Житель. Зелья жасайтын житель, сен не істеп жатсың? Мен Ауылды қорғау үшін зелье силаны жасап отырып. Давай, уақыт жоқ. Ё-моё, бәрі зелье силы жасап отыр. Ана, типа, зомби атаковать етсе. Мынау типа склад, е? Мынау склад па? Иә, железный дверь салып тастағанбыз. Онда мен де ағаш шабайын да. Короче, ана жительдерге қосылып, склад жасап тастау керек. Ауылда не болып жатыр өзі? Йо, сағат 11 болыпты. Компьютерім отырып көрейінші. Компьютерім тоқта тұр. Ой, ноутбук дегенде. Ағаш шабайық. Жительдерге көмектесейік та. Ана, еще картофель, мартофель, семена пшеницаларды да складқа салу керек шығар андай. Мынаны нәрсе содан анда магазинге шығара ма сондай ма? Лай, лай, лай. Неғып мотыганы алып алдым? Қуам ба мен? Йо. Қарным да ашып кетті. Ладно, мына ағашты алайын. Мына ағаш что-то подозрительно, өзі жалғыз тұр. Мынандай ағаштар не істесем? Опа, опа, опа. Береза жоқ па, не мына жақта? Андай ағаштарды шабайын десем бар ғой, ё-моё. Су-су ағаш, еще еловыйлар бар. Жаман еще жәндіктер жүреді, еще ауыр-ауыр, көп қой. Мына жақта еще болото бар, болото. Болотодан балық аулауға болады негізі. Балық аулау керек еді содан. Сатсаң, көп ақша табасың негізі. Қапшағайдың ба, сондайдың, балқаштың ба, бір балық жаман сасиды дейді ғой. Сондай балық болып шықпасын әйтеуір. Мына житель не істеп тұр? Алдына қарап. Келіңіздер, келіңіздер, жительдер, игрок, мына ойынды мына машинаны алыңыздар. Всего лишь 1,5 стак қана тұрады. Қойшы, машина сатасың ба не? Көрсем бола ма? Иә, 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 көр. Мынау не? Toyota Crown ба? Сол ғой. Toyota Crown ба, мынау? Неше жейді? Иә, иә, Toyota Crown. Өзі білмеймін неше жейді. Новый шыққан. Бұл новый шықпаған ғой, 2018-де шыққан ғой. Бірақ новый сияқты, салоннан шыққан. Ешкім айдамаған да сияқты. Пробегі неше? 25 мың. Ауылға шейін айдап келгенсіз ба мынаны? Иә, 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 ауылға шейін айдап келдім. Ё-моё. Мынау кілті ма? Айдап көрейінші. Иә, иә, айдап көр. Бопты, смело айдап көрейін. Йо, қазір күте тұрыңыз. Достар, короче, менде бір стак ақша бар. Бір стак, анау 1,5 стак дейді. Бір бәле қылып, хотя бы бір он беске сұрап алу керек. Білмеймін. Ал менде машина жоқ, сол үшін любой машина болса да бола береді. Еще ауылда ана жақтан алып келмейсің. Шу салоннан шыққан қазір сөйлесем, достар. Житель, бір саққа берші, бір саққа. Просто сен айдап келдің, еще пробегі 25 мың. Мынандай еще 2018-де шыққан, қазір 2023 деген сияқты. Бересің бе? Жоқ, енді бұл жап-жаңа ғой, салоннан шыққан. Өзі жап-жаңа 25 мың пробегі бар. Енді маған да саған да емес, 1,5 саққа берейін. Бопты, бопты, 1,5 саққа алып кете беремін. Бір он беске, а, иә, бір он бес дедім ба? Бір он бес деген шығар, бір он бесін беріп, машинасын алып алмасам. О, документін бере ме екен өзі кейін? Беретін шығар документ. Ақшам бар, қалған Каспиймен жібере салам. Қалған Каспиймен жібере салам. Житель, житель, мә сенің ақшаң. Мынаған салып кетемін, короче, сундугыңа. Все, давай, житель. Саудаң сәтті өтсін. Вообще сауда. Короче, давай, житель. Кайф қой. Мына жаққа трасса салу керек еще. Ойбай, жолдар, яма, яма. Қалаға баруға қойды. Қойдың кузницаның қасына барып қоямын. Кімнің машинасы екен? Үшінші этажда. Есігі жабық қой. Все, қараңдар, мастерсің ғой. Так, парковкаға қою. Бұдан да жақсы қоямын негізі. Еще, достар, қараңдар, мен мынандай жасағым. Мына жақта отырып тамақ жеуге болады. Осындай қылып жасауым. Ё, мына вообще не, есік жабуға ғой. Мына төсекте уже жатасың, есік жабуды ұмытып кетесің. Мына жақта жительдерді қарап отырасың бүйтіп. «Салам, житель!» деп айқайлау керек қой. Все, достар, осымен менің видеом бітті. Лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Ей, кет, ей, житель, бұл менің үйім, кет. Новыйдан келген жительдер ғой. Короче, бәріңе чао, пока.